Кобзон представляет. Travel Zone на телеканале Музон. Ведущая Маржан Бахтияр. Баршаңызға сәлем. Бұл Музон телеарнасы және мен оның жүргізушісі Маржан Бахтияр. Сіз Travel Zone жобасын көріп отырсыз. Бүгін мен Еуропа бойынша авторлық саяхаттардың қызықтары туралы айтамын. Арнадан ауыспаңыз. Біз әлемнің 90-ға жуық елін қамтитын үздік серіктестермен жұмыс жасаймыз. Қонақ үй желілері, авиатасымалдаушылар, сақтандыру және көлік компаниялары. Осының барлығы өз клиенттерімізге сапарларының әр кезеңінде жоғары дәрежелі қызмет көрсету үшін. Еуропа әртүрлі ұлттар мен мәдениеттердің өкілдері тұратын шағын территориясы бар ғажайып континент. Саяхатшыларда оның тарихы мен дәстүрлері, әлдебір паңдық пен ұстамдылығы, сән астаналары және көне қалалар еліктіреді. Көрнекі жерлер мен қызықты орындардың көптігі сонша бір саяхатта қайсысын көруге болатынын және қайсысын келесі жолы қалдыру керектігін таңдауға мәжбүр боласың. Бізбен бірге Еуропаны ашуды Исландия елінен бастауға болады. Айсбергтер, сарқырамалардың сансыз көптігі, әйгілі көгілдір лагуна, қайнаған гейзерлер – бұл Исландия жерінде саяхатшыларды күтетін ғажайыптардың шағын ғана бөлігі. Еуропа бойынша авторлық экскурсияларға әр қашан дерлік Испания елі кіреді. Біз де сізбен бірге Альгамбра сарай кешеніне көз тігіп, осы континенттегі ең әдемі мешітті көреміз. Кешкі Мадридті аралап, Барселонаның ескі кварталдарының көріністерін тамашалаймыз. Еуропа мен саяхаттаудың ерекше экскурсиялық бағдарламаларында Норвегияға бармау өте сирек кездеседі. Бұл үш теңізбен ұласып тұрған көркем патшалық. Шаңғы спортының отанында сіз көркем сарқырамаларды тамашалап, шынымен дәмді балық жей аласыз. Вигелант мүсін саябағында серуендеуге және әрине шаңғы тебуге болады. Авторлық сапарлардың тағы бір елі Португалия. Ең батыс Еуропа еліне саяхаттаудан не күтуге болады? Ақ бағаналы жағада теңдесі жоқ күн батуы, гитара үні және әлемдегі ең дәмді портвейн. Сонымен қатар, Португалияда сіз әдемі қорғандарды, сарайларды, монастырларды көре аласыз. Немесе аса танымал емес, бірақ қызықтығы одан кем емес жерлерге бару үшін авторлық саяхат бағыттарын таңдай аласыз. Фарер аралдарында қой саны адамдардан көп, сондықтан олар қой аралдары деп аталады. Дегенмен, мұнда сіз тек қойларды ғана емес, сонымен қатар жартас бақтарын, көркем фьордтарды, шағын сарқырамалар мен солтүстік ландшафттың басқа да сұлулығын тамашалай аласыз. Еду Travel компаниясын таңдаған кезде сіз өзіңізге ұнайтын саяхаттың кез келген түріне сенімді боласыз. Бұл Еуропа бойынша ерекше авторлық саяхаттар, еуропалық қалалар бойынша автокөлік сапары, топтық экспедиция немесе саяхат болуы мүмкін. Біз жұмыс істеген жылдар ішінде әлемнің 38 елінде мыңнан астам экспедициялар, авторлық және жеке саяхаттарды ұйымдастырып өткіздік. Оларға 5000-нан астам адам барды. Бүгінгі күні біз оңтүстік және Шығыс Африка елдеріне, Оңтүстік Америка, Байкал, Азия елдеріне және әрине Еуропаға саяхаттарды ұйымдастырудың сарапшылары болып табыламыз. Біз саяхатшыларға тіпті жергілікті тұрғындарда білмейтін сүйікті жерлеріміз пен көрнекі жерлерді сонымен қатар сізде аралас эмоциялар тудыратын ғұрыптар мен рәсімдерді көрсетеміз. Сіз бірінші музыкалық арнадағы Travel Zone жобасын тамашаладыңыз. Мен жүргізуші Маржан Бахтияр. Қоштасатын кез келді, менің Instagram парақшама жазылыңыз. Сау болыңыздар! Travel Zone на телеканале Музон. Ведущая Маржан Бахтияр.